Ал оңтүстік Қазақстан облысындағы Қарабұлақ ауылдық ауруханасы дәрігерлерінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Оларға өз міндетіне салғырт қарады деген айып тағылып отыр. Ақ халаттылар оқтайып жараланған науқасты емдеудің орнына оны ауруханадан мерзімнен бұрын шығарып жіберген. Осыдан кейін сырқат аяғынан айырылып мүгедек болып қала жаздады, дейді прокурорлар. Бірақ дәрігерлер науқастың жат қылықтарына шыдай алмадық, дейді. Мақсат Жақсыбайұлы тараптарды тыңдап келді. Бахтияр Халиқұловтың төсекке таңылғанына 3 айға жуық уақыт болды. Алғашында ауруханада біраз ем-дом қабылдапты. Кейіннен дәрігерлер алған жарақатымды ескерместен есіктен шығарып салып, дейді науқас. Айтуынша, оң аяғында сол кезде 80-ге жуық бұтыра мен кәдімгі ұрыс тапаншасының бір оғы қалыпты. Соның сыздауынан жанын қоярға жер таппай жыларман болған. Ақырында сырқат азамат аудандық ауруханаға барып ең қауіпті оқты алдырыпты. Ал ауылдың ақ халаттыларына сеніп бірер күн кешіккенімде аяғымнан айырылатын жағдайға жетер едім, дейді науқас. Сол үшін де жергілікті дәрігерлерді сотқа бермек. Ағын алынғанда гәңгірен болады. Сүйекке тиіп қалған ана оқ бар. Мұло жерден тесіп өтіп, мияға өтіп кеткен оқыны көрмеген қандай врач ол? Тағын больничный койканы ананы режимді бұздың десе. Конечно, мен айхайлаймын да жатқан жерімде, жаным ауырғаннан кейін. Кетрол, петрол ұрдап айхайлайсың. Сол айхайладың басқаларының тыншыны бұздың дейді. Қандай айхайламайсың? Естеріңізге сала кетейік, қаңтар айының ортасында бұл кәсіпкердің үйіне беттеріне бетперде киіп қаруланған қарақшы топ баса көктеп кірген. Сөйтіп ақша талап еткен. 49 жастағы отағасы қарсылық көрсеткен кезде жанталасқан төбелес үстінде үй иесі біреуінің қолындағы шолақ мылтығын тартып алады. Ал осы мезетте екіншісі оқ жаудырған. 10 шақты мәрте атылған тапанша оғы кәсіпкердің аяғын жаралапты. Дәрігерлер де өз тарапынан кәсіби олқылыққа жол бергенін мойындайды. Оқтан түгел тазарта алмағанымыз рас, дейді. Дегенмен науқасты мерзімінен бұрын ауруханадан шығарды. Жіберуіне оның тәртібі себеп болды, деп отыр. Ауруханада жатқанда сигара шекті, арақ ішті. Қыздарыма тиісті. Но они не могут говорить об этом, да? Оны айтамай отыр. Мына кісі, мына рапорты бар. Ол кісіге жазған не бірнеше рет объяснительнелері бар. Түсініктемелері бәрі бар. Шыбын жан үшін шырылдаған науқас дәрігерлер өз міндетіне салғырт қарады, деп аудандық прокуратураға арызданған. Содан кейін жарақатына қатысты бірнеше арнайы сараптама тағайындалыпты. Нәтижесінде құқық қорғаушылар ауруханадағы 3 дәрігердің үстінен қылмыстық іс қозғады. Тексерудің қорытындысы бойынша бізбен Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 114-ші бабының 2-ші бөлігімен сол Қарабұлақ аудандық аурухана дәрігерлерінің не қатысты қылмыстық іс қозғалды. Сол емдеуші дәрігерге, сол бөлім меңгерушісіне, жаңағы басшысының орынбасарына қатысты іс қозғалды. Бұдан бөлек аудандық прокуратура ауруханада емдеу жұмысын тиісті дәрежеде ұйымдастырмағаны үшін бас дәрігердің жауапкершілігін қарау мәселесін көтеріп, облыстық денсаулық сақтау басқармасына ұсыныс жолдапты. Ал үш дәрігердің кінәсі бар жоғын енді сот шешетін болады. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.